Осы өзім ішкі істер саласында 25 жылдан астам уақыт жұмыс атқарып, зейнеткерлікке шыққанмын. Осы біздің Қазақстанда бұрын соңғы болмаған жағдай болып отыр бұл. Көп азаматтар бүлікшілердің, содырлардың, радикалдардың, террористер, лаңкестердің артынан еріп, осындай жаппай тәртіпсіздікке әкеп соқты. Осы біздің ішкі істер органдарының, полиция қызметкерлерінің осындай қиын кезеңде тәртіпті орнату мақсатында құрбан болып жатыр жас балалар, полиция қызметкерлері. Соның бәрін көріп отырып, жүрегім ауырып шыдай алмадым. Өз еркіммен өзім өсіп, полиция қызметкерлерінің арасына келіп, солардың арасынан табылып, осы 25 жыл бойы жинаған, терген, өзімнің тәжірибемді қызметкерлермен бөлісіп, соларға көмектесейін деген оймен өсіп кеп қызмет атқардым. Біздің Шымкент қаласының комендантын Ералы Мұсайлыұлы өзінің келісімін, рұқсатын беріп, Шымкент қаласы полиция департаментінің жедел басқару орталығында штаб құрамында болып, сол жерде мына Шымкент қаласындағы тәртіпсіздіктердің орнына келтіру бойынша аналитика, мониторинг жасап, сонымен қоса біздің қызметкерлердің қоғамдық қауіпсіздікті Шымкент қаласында тәртіпті орнатудағы координацияға өзімнің көмегімді көрсетіп, тәжірибемен бөлістім. Құдайға шүкір, қазіргі таңда елімізде ахуалдың бәрі тұрақталынды. Оның бәрі біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың, ішкі істер министрі, полиция генерал-лейтенанты Ерлан Заманбекұлы Тұрғынбаевтың және біздің Шымкент қаласы полиция департаментінің бастығы, полиция генерал-майор Жұмаханбетовтің жедел, дұрыс қабылданған, уақытылы қабылданған шешімдердің үлесі бар бұл жерде атап өту керек. Сонымен қатар біздің Шымкент қаласының полиция департаментінің жеке құрам қызметкерлерінің өзінің антына адал болып, уақытпен санаспай, суығына төзіп, күн түн демей, қанша халық наразылық көрсетіп, бұзақылар жағынан сондай соққыға жығылып, оқ атып жатса да, антына адал болып қызмет атқарып жатыр. Оны атап өту керек. Алдағы уақытта да осындай патриоттық сезімі мол, кәсіби дәрежелері биік полиция қызметкерлері, жастар біздің қатарымыздан табылса, көбейсе, нұр үстіне нұр болады. Қоғамдық қауіпсіздікте және халқымыздың амандығын, бейбіт өмірдің сақталуындағы полиция қызметкерлерінің рөлі кеше анық көрінді. Сол себепті мен Қазақстан халқының барлығынан сұранатыным, біздің полиция қызметкерлерінің беделін жоғарылатуға, абыройын асқақтатуға және патриоттық сезімде осы елімізге қызмет ету үшін қолдау көрсетіп, әрқашанда жүрулерін сұранар едім. Полиция қазір халыққа жақын, әрине жақын, барлық жерде көмектесіп жатыр. Бұзылып қалған автокөлік болсын, кімге қандай көмек керек, полиция әрқашан қасынан табылып жатыр. Біз оған ризашылығымызды білдіру керекпіз, әрине. Әрбір полиция қызметкері күнделікті өзінің жұмысын бастар алдында осы полиция қызметкерлеріміздің ата-аналары, сүйген жарлары, ұлдары, қыздары, ата-анам, әкем, немесе балам үйге аман есен оралсын деп тілеп отырады. Сонымен қатар әрбір полиция қызметкері өзіміздің де басымыздан өткен жұмысқа шыққан кезде халқымыз аман, еліміз тыныш болып, жақсы болып, тыныш болсын деп сондай ниетпен шығамыз. Лайым сондай бейбіт өмір орнап, әрқашанда полицияның абыройы асқақтай берсін.